Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұрбол KZ каналы. Бүгін біз, достар, өзімнің ВК парақшамды ұсынатын боламыз. Достар, ең еңбекті бағалап кетіңіздер, лайктарыңызды басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. «Танылмайсың, бауырым» деген осы балаға мен осы өзіме друзья тастаңдар, др тастаңдар, қабылдаймын, барлықтарыңызды 100% қабылдаймын. Міне, достар, запись тері, промойлар жасап отырамын, міне, суретте салып отырамын, міне, промойлар, конкурс болып жатыр мына жақта. Міне, достар, мен, міне, осы адаммын, әншімен суретке түстім, достар. Сосын сіздерге айта кететін жағдай: мен бұйырса конкурс ұйымдастырамын. Сол конкурсқа кім қатысады, кім қатыспайды, сол осы видеоның астына лайктарыңызды басамыз, комментарий қалдыратын боламыз. Достар, міне, мен жап жаңа запись жасадым, ал оқыңыздар, достар. Нұрбол KZ-ге тіркелейік, давайте, достар. Менен видео шығып тұрады, уәде береміз. Және, достар, біздің каналда конкурс болады: бірінші орын — пиар, екінші орын — 500 единица. Достар, асығыңыздар. Үшінші орынға өзімнің қол таңбамды беремін, төртінші орынға өзімнің осы өзімнің каналымды ұсынамын. Нұрбол KZ-ге тіркелеміз, достар. Видеоны, достар, видеоны бірінші орынға пиар, екінші орынға 500 единиц, үшінші орынға өзімнің қолтаңбамды беремін, төртінші орынға осы өзімнің каналымды ұсынамын. Достар, ол конкурстың шарттары былай, ол шарттар мынадай: менің ініме тіркелеміз, осы жазбаның астына «Мен шарттарды дұрыс орындадым» деңдер. Сосын келесі видеода жеңімпазды анықтайтын боламыз. Асығыңыздар, конкурс 100 ботқа жеткен соң болады. Ал сәттілік тілеймін, достар. Достар, конкурсты мен өзім ұйымдастырамын, асығыңыздар. Сосын, достар, осы фотоға лайк басайық. Достар, міне, достар, короче, осы затқа кіріп, маған друзья лақтырыңдар, қабылдаймын, барлықтарыңызды қабылдаймын, достар, уәде, уәде. Міне, осы Нұрбол KZ, Нұрбол KZ деп тұрады. Сау болыңыздар, еңбекті бағалайық.